Құрметті көрермен, эфиріміздің басында Жандос пен Розаның жағдайын бәріміз көрдік. Қазір редакторларымыз айтуы бойынша, Роза өзіне келген сияқты. Қазір қайтадан ортаға шақырсақ. Қарсы алайық, Жандос, Роза. Қалпыңызға келдіңіз ба? Көрдім. Біз уайымдап қалдық негізі. Көрдім, я, рахмет бәріңізге. Қорқытып жүрдіңіз ғой бәріміз. Я, мен неожиданно. Жүрегіңізге қатты қабылдайды екенсіз. Я. Абайлаңыз енді. Соны мен айтам, алдын ала кішкене бүйтіп. Адам айтады, Роза ханым, қатты қуанған кезде, немесе қатты өкініп қайғырған кезде, жүрекке алудың қажеті жоқ. Сол кезде жындар кіріп кетуі мүмкін деген бір ұғым бар. Сол себептен барлықтарыңызға кеңес, қатты қуанған кезде қатты қуануға тырыспаңыздар. Іштей сақтаңыздар. Қатты өкінген кезде қатты өкінбеге тырысыңыздар. Сонда ғана бір темппен, сабырлымен шешуге болады. Біздің кейбір көрермендеріміз түсінбей отырған шығар, көрмей қалған шығар. Мүмкін қазір сол сәтті бір қарап алсақ, иә? Экранға назар аударайық. Мен жуполға дайынсың ба? Мен сені екінші жартым ретінде көремін. Қалсам кезеді, ажайып бір күй туады. Екеуміз ғана сезені, екеуміз ғана ұғады. Екеуміз ғана ұғады. Айтуым керек болса жанымен жәре. Пойдем, давай. Давай. Стал. Қай жаққа? Пойдем. Роза ханым талып қалды ма? Есін жинай алмай жатыр. Бека, көмектесші. Тікелей эфир болғаннан кейін шынымен де күтпеген жағдай болып жатыр. Құрметті көрермен, Жандостың шешімі бізге де тосын сый болды. Өйткені жарнама кезінде мен Розамен бірге болғым келеді деп, жұп болғым келеді деді. Және қолымыздан келгенше шағын болса да сыйлықтарын дайындадық. Бірақ Роза қазір күтпеген жерден есінен талып қалды. Міне, осындай жағдай болған еді, құрметті көрермендер. Қазір Роза ханым қалпына келді. Ортамызда отыр, Аллаға шүкір дейміз. Ал жалпы Роза ханым, осындай жағдай жалпы денсаулығыңызға байланысты. Болды ма? Жоқ. Болған емес па? Бірінші рет болып тұр ма? Расында ешкім күтпейтін. Қатты нетіпсің, қатты қуанғандікі ме екен. Мен айттым, адам айтпайды ма, кішкене дайындамайсың ба мені. Анада кімнің несінен қарағанда, Дәулеттің несінен қарағанда сен кім масқара болып кетті ғой. Иә. Мені вообще нетіп жүрдің ғой. Кішкене дайындау керек еді. Дәулеттің жағдайы болса қандай болады екен онда сіздерге? Роза ханым, енді біздің жобамызда жалпы шын айту керек, осындай үміткеріміздің талып қалатындай жағдай бірінші рет болып тұр бізде. Рас. Ешкім күтпеді. Жандос бағана іздеп жатты ғой қатысушылардың. Шынымен жаныңызда болды, көмектесті. Менің ойымша сіз үшін өте маңызды деп ойлаймын. Аяғына дейін көресті, иә, Жандос? Иә. Бірінші рет болған жағдай екен да, өзінің өмірінде де талған. Соны мен айтам, бақыттан басың айналып талдың ба деп қоямын ғой. Бұл айтады, иә дейді. Өзің талып жібердің ғой, Жандос. Өзің талдырдың ғой сен. Өзің кінәлім деп сезбейсің ғой. Енді аяқ астынан былай болады деп ойлаған жоқпын, мен талып қалады деп. Былай кішкене сюрприз болсын үшін, нетсін үшін. Сен жүрген жер әйтеуір бір тосын жаңалықтарым жүретін болып қоймыз. Иә. Өткен эфирде Дәулетті көріп отырып бір көрерменіміз, Айгүні толып отқан көрерменіміз, аяқ астынан босанған әлі есімізде, екі апта бұрын босанып қойған еді. Осындай жағдайлар болып тұрды. Бүгін Жандос, міне. Жандос, енді ресми екеуің жұп болдыңдар. Жұп деп жариялауға болады ғой? Әрине болады. Құттықтаймыз. Бәрекелді. Жандос, Роза, жаңа Зарина мен Мадиярға кеңестерін айтып жатты.
расы керек, елдің аузында Жандос талай шықты, е? Кейбір ақпараттарды әлі де түсініксіз. Кейбір көремендер түсінбей әлі сұрақтар қойып жатады. Роза ханым, шынды айтыңызшы, бір сұрағыңыз, күмәніңіз дәл қазір бар ма? Жандосқа деген. Иә, Жандосқа. Жоқ, мен Жандосқа толығымен сенем. Және де қазірде соған көзім жетті. Аяғына дейін қасымда болды. Шошып қашып кеткен жоқ. Иә. Әйтпесе негізі қорқатындай да жағдай шығар мүмкін енді. Мен білмеймін, просто бірінші рет болғандықтан білмеймін, бірақ қасымда болды ғой. Сол себепті мен сенем, сол өмір бойы қасымда болатынына. Қандай жағдай болмасын. Керемет. Жандос, енді қыз баласы ер азаматқа қарағанда енді нәзіктеу болады, арқа сүйер, енді сүйергісі келеді, иә? Сол үшін жалпы алдағы уақыттарда өзің дайынсың ғой? Әрине, дайынмын, 100%. Қасынан табылуға, иә? Өткен өмірін қозғамауға. Әрине. Өткені Роза өзінің баста айтып кетті ғой. Өткен өмірге еш болашақ туралы сөйлесек деп. Иә? Мен негізі өткен өмірге еш уақытта нетпеймін, просто енді бұл шын ба, шын емес па деп білгім келді. А, білгім келді. Болды просто жай ғана. Түсінікті қатысушылар. Айка? Роза, Жандос, құттықтаймын. Осы қалалым бағдарламасынан отау тігіп, тойларыңызда біз куәгер болайық. Шынымен қуанып отырмыз. Жандос, сен аяқ астынан шешім қабылдадың, біз де түсінбей қалдық. Не түрткі болды аяқ астынан шешім қабылдауға? Үйде ойландың ба? Розаның қандай қасиеттерін ұнаттың, сол жайлы толығырақ айтып кетші. Мына жерде екеуіңіз шыққан сайын ұрсып кетеміз, тіпті екеуіңіздің бір-бірлеріңізді айтуға нелеріңіз, уақыттарыңыз болмай қалды ғой шынымен. Шынымен Розаның қандай қасиеттерін ұнаттыңыз, және дәл бүгін жұп болып нетуге, жұп атануға қалай шешім қабылдадыңыз өзіңіз? Отырып бірден келді ма, жоқ әлде мына жақта жарнама кезінде бір әңгіме айтты ма Роза? Қалай болды? Жоқ, просто мен алдында ойлап жүргем, негізі жұп боламын деп ше. Бірақ мен просто осылай отырдық, сөйлесіп жатырмыз, нетіп жатырмыз, негізі жылап неткеннен кейін мен уже жұп болғым керек деген өз өзіме сұрақ келді де. Бүгін мен қалай да жұп боламын деген өз өзіме. Аяқ астынан шықты, бірақ мен өзімнің негізгі мақсатым жұп болу. Решительный. Керемет. Айза? Розаның енді қандай қасиеттерін байқадым десем, Роза андай не да? Жандос, Роза. Шын жүректен. Айза, қазір сөзің аузында. Жандос, айтылшы. Розаның қандай қасиеттерін байқадың дегенде, маған келген кезде бір ашық, жарқын, сондай бір өзінің несі бар да, бір күшті характері бар. Аузынан шыққан, қазақта айтады ғой, жүрегі көрінеді дейді ғой. Тура сондай адам негізі. Шынтау. Түсінікті. Айза. Жандос, Роза, шын жүректен құттықтаймын екеуіңізді. Өте қуаныштымыз, барлықтарымызды. Неожиданно болды. Шынында айтқым келеді. Неше уақыттың ішінде үйленуге дайынсыз, ұсыныс түйе қанша уақыт керек сізге? 1-2 ай ма, немесе 6 айға дейін ма? Потому что екеуіңіз енді осыдан аспарасыздар ғой. Уже уақыт жоқ, сізге созып жүре беретін дегендей. Дұрыс айтасыз, енді бәрібір Алланың қолында бірінші кезекте. Әлі де бір-бірлерімізді зерттеуіміз керекпіз, әлі де бір-бірлерімізді толығымен білген кезде. Сол қанша уақыт керек зерттеп білу үшін? Оны мен аяжын екстрасен сұрағым. Психологсыз ғой, енді білу керексіз ғой? Дайын жүректі кішкене. Дайын жүректі дейді Роза ханым. Секрет айтпай ақ қойын. Аяқ асты болсын дейсің ғой? Иә. Түсінікті? Айдос, бағана екеуіңізден жұп шықпайды деп айтқан еді? Сынап пікірін білдіргенде мәңгілік жұп деп отқаным ғой. Енді қосылыпсыздар енді. Жалпы мен ана айтып отқаным, сіз күшті-күшті тағамдар дайындайсыз ғой. Сол Жандос біздің психолог мырза қандай ған? Ау? Алып келіп тұр десе күніге. Жоқ, алып келіп тұр дегенде. Жандос ханым, қандай не тағамдар жақсы көреді екен? Сол тағамдарды сіз істей аласыз ба? Соған байланысты айтыңызшы. Тамақтың бәрі түрін істей аламын. Жандос мырза, сіз қандай тағамдарды жақсы көресіз деген? Ау? Таңдамаймын, тамақ таңдамаймын, қандай болса да жей беремін деді. Сол ғой мен айтайын деген. Ау? Бәрі біліп отыр деймін. Иә. Рахмет. Құттамайсың ба сонымен Айдос, құттайсың ба? Жұпты құттықтайсың ба? Құтты болсын, құтты болсын. Сиырларың сүтті болсын. Құдай қаласа аман есен болыңдар. Ең бастысы денсаулық. Денсаулық. Жоқ, денсаулық қой, денсаулық. Құдай қаласа аман есен. Енді үйленулерің куәгер болайық. Егер сендер үйленіп жатсаңдар, 500 мың теңге атам. Жандос. Енді 500 мың деп тұрсын. Роза. Жандос, Роза. Сіздерге сәттілік тілейміз. Әрдайым тілектеспіз, қолдаймыз. Сәттілік, иә? Шарт салайық. Алдағы уақытта тек қана жақсылық болсын.
Жандоста жұп болды енді. Күтпеген жағдай.